Барлық достарға сәлем, достар, сәлем! Сендермен бүгін Ерко Гигач. Бүгін біз сендермен арена 6-да атака жасайтын боламыз. Ендеше, дәл осындай тактика, мен алдыңғы видеода көрсетіп кеткендей, дәл осындай тактика тағы да көрсетіп алуларыңызды сұраймын. Ең алдымен в бойды басамыз енді. Так, енді бастайтын боламыз. Дәл осы тактика қалай жүзеге асырылады дегенде. Так, өзін күтеміз. Жібердік. Либо легендар. Нет, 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 нет. Иду. О, легендарға қарсы тұрдық. Бірден үшінші жіберіп көрейік, немен жауап береді. Давай, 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 тезірек атсақ. Алуға шанс бар сияқты менің. Жоқ, жоқ сияқты. 82 қылып тастайық, нормально. Кішкене рыцарьдың бір штутылдары болса, кетейін деп тұр. Енді давай, осылар алып тастаса до конца. Ой, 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 шықты. Так, мында не істеймін енді? Мына жіберіп жіберіп, мына шығын бітеміз да. Ой, ё, бәрін жіберіп алыппын. Охо, мына жақта алып жатыр. Енді мына өзі алып тастайды. Екі, екі, екеуінде де аз жан. Мынау өзі алып тастайтын шығар. Ала ала ма? Давай, до конца, до конца. О, бір жолымызды алдық. Керемет өтіп жатыр видеомыз. 8-уровень екен. Кілең легендаркаларын жинаған. Негізі